Сәлеметсіздер ме? Мен Мырзағалиева Айнұр, нөмір 17 Ататүрік атындағы мектеп гимназиясының қазақ тілі мен әдебиеті пәні. Бүгінгі ұлттық 4 сыныптарға арналған сабақтың тақырыбы табиғат ортақ үйіміз. Сабақтың мақсаты оқыған аудио бейнематериалдардың мазмұнын дайын жоспар негізінде жазу, мұғалімнің қолдауымен айтылуы мен жазылуында айырмашылық. Бағалау критерийлері: көрсетілген видеоматериалдың мазмұнын жазылу, айтылуы бойынша жазылған сөздерді дұрыс жазу. Енді видеороликті тамашалаңыз. Ертеде жер анамыз көркем әрі таза болып еді. Және жер бетіндегінің бәрі дерлік, тек адамнан өзгесі үйлесімді болатын. Бір күні адам баласы зеріккені соншалық жаңа дүниеге жаны құмартып табиғат аясынан сырт шығады. Осылайша біз адамдар жер шарымызды жайлап, оны өзіміз үшін ғана ыңғайлы ете бастадық. Бәлкім, дәл сол шақта біз ғаламшарымыздың дамуын тоқтататын сағатты іске қосқанымызды аңғармай қалдық. Уақыт өте келе, біз жердің жалғыз қожайыны атандық. Айналымызды түрлі заттармен қоршап, оларды жетілдірумен, ал зат атаулыны көбейтумен болдық. Осылайша, ортақ үйімізді өзіміз ластай бастадық. Жер, ауа және су ластағандықтан табиғатымызға қауіп-қатер төніп тұр. Ортақ үйімізге қамқорлық қажет. Қолымыздан не келеді? Ересектер ғаламшарымыздың қандай күйге душар болғанын байқамауы да мүмкін. Ендеше оларға не істеу керегін көрсетіп, естеріне салайық. Қоқысты сұрыптау өте маңызды. Кейін одан әртүрлі жаңа заттар жасауға болады. Су – жердегі тіршілік көзі. Жер бетіндегі жаратылыстың бәрі суды қажет етеді. Біз судан бастай аламыз. Жай отырғызып қана қоймай, оның таза судан, күн шуағынан және құнарлы топырақтан таршылық көрмей өскенін қадағалауымыз керек. Бірінші тапсырма: көрсетілген бейнематериалдың мазмұны. Айтылуы бойынша берілген сөздерді дәптерге дұрыс жазамыз. Енді үй тапсырмасының видеоролигін тамашалаңыз. Ағаш, су, тау, тас, шөп, гүл, орман, сарқырама, бұлт, кемпір қосақ, ай, күн, жер, үй тапсырмасы: бейнеде көрсетілген қажетті сөздерді пайдаланып мәтін жазу.